Қазақстан темір жолы акционерлік қоғамы компаниялар тобының қарызы 10 жылда 928 миллиард теңгеден 2 триллион 900 миллиард теңгеге дейін, немесе 212%-ға ұлғайған. Бұл ретте кредиттік портфель көлемінің 45%-ы бұрын қабылданған борыштық міндеттемелерді қайта қаржыландыруға бағытталған. Қарызды арқылы жабу әдетке айналып бара жатыр. Бұл тиімсіз шара. Өйткені акционерлік қоғамның 2014-2023 жылдардағы валюталық қарыздары бойынша бағамдық айырмадан келген залалы 765 миллиард теңгені құрады. Сонымен қатар 2018-2024 жылдары алынған кейбір қарыздың жылдық банкілік ставкасы шамамен 17-18%-ді құраған. Бұндай қарызбен теміржол саласын дамыту мүмкін емес. Сондықтан қарызды азайтудың жолдарын қарастырып, қаражатты тиімді пайдалану керек. Екінші, 2014-2023 жылдары аралығында Қазақстан теміржолының табысы мен өзге кірістері 881 миллиард теңгеден 1 триллион 900 миллиард теңгеге дейін ұлғайған. Осы кезеңде 283 миллиард теңге көлемінде мемлекеттік субсидия алынған. Жоғарыда айтылғандарға қарамастан 2014-2023 жылдарда қызметінің нәтижесінде Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының өтімділігі, яғни активтердің міндеттемелерге қатынасы 117%-дан 53%-ға дейін төмендеген. Сондықтан акционерлік қоғамға қаржылық және басқарушылық жаңғырту сауықтандыру қажет екені анық. Активтер мен процестерді басқару жүйесін цифрландыру керек. Үшінші, Қазақстанда жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамымен жеке және 14 жеке меншік компания жүзеге асырады. Бұл ретте 2014-2022 жылдар аралығында жолаушылар теміржол көлігімен тасымалдау 13%-ға төмендеді. Теміржол көлігімен тасымалдау үлесінің өсуін тежейтін көптеген факторлар бар. 2151 қолданыстағы жолаушылар вагонының 686-сы ескірген. Көптеген вагондардың жағдайы санитарлық талапқа сай келмейді, тазалық жоқ, кондиционер істемейді, пойыздар кешігіп келеді. Бұның бәрі жолаушыларды тасымалдауда қызмет көрсету сапасының төмендігін көрсетеді. Жоғарғы аудиторлық палата есебінде көрсетілгенде аталған акционерлік қоғам соңғы 3 жылда пайда әкелмеген, шығынмен жұмыс істеп келеді. Ал атап өткен 14 жекеменшік компанияны кім тексеріп жатыр? Ешкім тексеріп жатқан жоқ былай қарағанда. Олардың вагондары да талапқа сай келмейді. Жалпы вагондарды ескі болса да оны таза ұстауға болады. Мен өз кезінде осы проводник болған адаммын. Осы вагондарда істегем. Тап-таза ұстайтынбыз. Сондай қып ұстауға толық мүмкіндік бар. Сондықтан да Денсаулық сақтау министрлігі вагондардың санитарлық жағдайына қатысты бақылауды жүргізу керек. Ондай мүмкіндікті заң арқылы біз бердік. 2022 жылы 537 жолаушы вагонын жеткізуге жалпы сомасы 689 миллиард теңгеге қаржылық тұрғыдан тиімсіз шарт жасалған. Тағы бір мәселе вагондардың жетіспеушілігі. 2025 жылға дейін өзіміздің Петропавл қаласындағы Зиксто акционерлік қоғамы Ресей Федерациясында шығарылатын вагондарды құрастырады. Бұл вагондардың бағасы 2020 жылы 405 миллион теңге болған. Енді осы вагонның құны 730 миллион теңгеге өскен 82%-ға. Ресей Федерациясында Ресей темір жолы бұл вагондарды 450 миллион теңгеден алып жатыр. Ал біздің заводқа келгенде неге бұл бағасы шарықтау керек? Осыған кім жауап береді? 2025 жылдан бастап Швейцарияның Штадлер компаниясының жолаушылар вагонын сатып алу қарастырылып отыр. Бұл вагонның құны 1 миллиард 300 миллион теңге тұрады. Осыларды сатып алуға мүмкіндік бар ма? Бюджетке салмақ түсірмей ме? Тарифтердің өсуіне әсер етпей ме? Осы мәселелерге үлкен жауапкершілікпен қарап, жолаушыларды тасымалдауда халыққа қызмет көрсетуді жақсарту керек. Төртінші, жүк тасымалдау бойынша. Жалпы алғанда Қазақстан теміржол компаниясы 30 жылдан астам уақыттан бері әлі күнге дейін теміржол мен жүк тасымалдау нарығында бәсекеге қабілетті емес. Жаппай жүктерді тасымалдауға реттелетін тарифтерді талдау барысында тарифтердің көпшілігі, атап айтқанда көмір, темір рудасы, түсті руда, құрылыс жүктері, химикаттарды тасымалдау өздік құнынан төмен тасымалданған.
реттелген тарифтердің шығыны 2020-2023 жылдары 903 миллиард теңгені құрады. Жалпы 2020-2023 жылдары жүк айналымының 73% өзіндік құнынан төмен тарифтермен тасымалданған. Ал жеке тасымалдаушылар неғұрлым табысты пайдалы тасымалдарды жүзеге асырып жатыр. Сондықтан да осы мәселені жан-жақты талқылап, тарифтің мәселелерін қайта қарау керек. Бесінші, көлік инфрақұрылым дамыту бойынша көлік министрлігі автомобиль жолдары комитетінің деректеріне сәйкес нормативтік жағдайдағы республикалық маңызы бар автомобиль жолдарының үлесі 92% құрады. Ал Қазавтожол ұлттық компаниясының мәліметтеріне сәйкес дәл осы көрсеткіш 82% құрайды. Яғни алшақтық 20% құрап отыр. Осы уақытқа дейін ақпараттық жүйе іске қосылмаған, жол сапасын бақылау толық цифрландырылмаған, бұл мәселелерді шешу қажет. Алтыншы, бұл жолдарды реконструкциялауға байланысты және көптеген мәселелер айтылды. Әсіресе Астана, Қарағанды, Балқаш, Қалбатау, Майқапшағай, Атырау, Астрахан, Талдықорған, Өскемен, Ақтөбе, Қандағаш, Қызылорда, Жезқазған республикалық маңызы бар автомобиль жолдарын реконструкциялау жұмыстары осыдан 5 жыл бұрын басталса да әлі толық аяқталмаған. Реконструкциялау құны өскен, бұл халықпен кездесулерде өткізгенде жиі көтерілетін мәселелердің бірі, сондықтан осы жолдардың реконструкциясын жүзеге асырушыларды жауапкершілікке тартып, жолдарды толық аяқтау маңызды. Сонымен бірге бізде қараусыз қалған бір жол бар, бұл министрліктің қарамағында, бұл Қарағанды Аягөз Боғаз республикалық жолы. Оны да күрделі жөндеуден өткізу керек. Жалпы жобаларды уақытылы орындауды, бөлінген қаражатты пайдалануды бақылауға алу қажет. Қорыта айтқанда, мемлекеттік аудит нәтижелерін назарға ала отырып, көлік саласын бақылауды күшейту жөнінде шаралар қабылдау қажет. Комитет тиісті ұсынымдарды әзірледі. Осы бағыттағы бірқатар заңнамалық бастамалармен жұмыс істейміз. Назарларыңызға рахмет.